Шағын және орта бизнесті қолдау жаңа өндіріс орындарын ашу. Осы және өзге де мәселелер Ақтөбедегі Нұр Отан партиясының облыстық филиалының 17-ші есеп беру сайлау конференциясында талқыға түсті. Конференцияда елбасының нұрлы жол болашаққа барар жол жолдауы талқыланды. Ел дамуының бағыт-бағдарын айқындаған құнды құжаттың маңыздылығы айтылды. Сөз алған делегаттар президент тапсырмасын бұлжытпай орындауға шақырды. Партияның сайлау алды тұғырнамасы бойынша атқарылатын істер пысықталды. Мыңдаған адамның аманатын арқалаған тұғырнама әлеуметтік мәселелерді оңтайлы шешуге мүмкіндік береді, дейді жиналғандар. Конференция жұмысында партияның облыстық филиалының бақылау тексеру комиссиясының жұмысы туралы есеп тыңдалды. Сонымен бірге саяси кеңес құрамы қайта сайланды. Әйтеке би ауданына келетін болсақ, мына ауданымызда көптеген мектептер ашылды, балабақшалар салынып жатыр, тас жолдар жасалды. Біздер мына жастар бірыңғай осы жолдауды қолдаймыз.